Бүгінде Павлодарда біршама көпқабатты үйдің тұрғындары ыстық сусыз отыр. Аймақ басшысы Сайын Байханов көшелерді асфальттау және жылу желілерін жөндеу жұмыстарын тексерді. Толығырақ алдағы сюжетте. Павлодарда жеке сектор көшелерін тегістеу жұмыстары жүріп жатыр. Бил асфальт бұрын соңды болмаған 55 көшеге төселеді. Осы аптаның соңына дейін мердігер радиозавод ауданындағы жұмыстарды аяқтап, лесозавод ауданына көшеді. Жалпы ұзындығы қанша мынау көшелердің? Мынау жалпы ұзындығы қазір айтайын, мына жерде жазылып тұр ма? 1 километр шамамен. Шамамен 1 километр. Лесозавод мынау. Ең ұзын көше жаңағы северная, солтүстік көшесі, иә? Көше северная, да, 1.5 шақырым. 1.5 километр осы. Түсінікті. Бұл жаңағы радиозаводтың шағын ауданын біз осы 15 мамырға дейін аяқтаймыз. Лесозаводшы 30 мамырға дейін біз барлығы аяқтаймыз. Облыс әкімінің тапсырмасы бойынша жерлер әбден тозып, жылуға жармай отырған үйлердің тізімі жасақталды. Барлығы 65 үй қосылған 41 учаске анықталды. Бұл аумақта 5 шақырымға дейін желілер толығымен ауыстырылады. Өңір басшысы жұмыс жүріп жатқан 2 учаскеде болды. Жөндеу бригадалары қажетті материалдармен қамтылған. Қанша үй қалады ыстық сусыз? 5-ші маусымда кейін бізде тек қана 4 затон шағын ауданында сол жақта. Одан кейін 1-ші Горбалинцада, одан кейін Еңнеудің артында. Омық көшесінде. Неше үй сонда? Және Тұлпар. Мұнда барлығы санағанда 51. 51? 51 үй. Көп қабатты? Көп қабатты үйлер. Жаңағы біздің ана недегі Естай Назарбаев қиылысы е? Иә, Естай Назарбаев қиылысы да. Тұлпар. Жаңағы 4 ауылларда реконструкция жүрген жерлерде. 51. 51. Көп қабатты үй. Олардың тұрғындарына бәріне ақпарат берді. Ақпарат жеткізілді бәріне. Асайын Байханов коммуналдық қызметкерлерге жұмыстарды сапалы жүргізіп, оны 5-ші маусымға дейін аяқтау міндетін жүктеді. Осы мерзімге дейін ақаулардың 90% жойылып, үйлерге ыстық су берілуі тиіс. Аяулым Рахмжанова, ертес ақпарат.